Екінші нәрсе, мұқри деген термин бар. Менен сол Құран терминдерін айтып жатырмын ғой, енді біле жүрген жақсы. Мұқри деген сөз, ол Құранды жаттап толық көкейінде сақтаған адам қари болса, оны пайғамбарға шейін байлап бере алатын дәрежеге жету керек ол адам, ижазасын алады деп айтылады, оның рұқсатын алады деп айтады. Бірақ осы рұқсат алуда пайғамбардан келген риуаяттар өте көп. Соның ішінде енді көп тарқаған, етегінен ұстап міні деп ұстайтын 10 үлкен қырағат бар, 10 кішкентай қырағатпенен 20 сахих қырағат бар, сосын жанына 4 шазы бар. Шамамен енді осы болса қырағат, 7 қырағат деп айтамыз, 10 қырағат деп айтамыз. Мысалы енді жалпы 10 қырағат қой енді. Үлкен кішісімен 20 болады. Осы қырағаттың кемінде 5-еуін игерген адам игеріп және өзгеге де үйрете алуға рұқсаты бар адамды мұқри деп айтады. Сол 5 қырағат, яғни қырағат деп ол Құран оқу тәжвидін әдістерін айтады. Яғни біздің көпшілігімізде енді тәжвид дегенде созу, жаңағыдегі бір қарапайым қағидаттар деп ойлаймыз, бірақ негізінде Құран қағидаттары өте түрлі болады. Ол түрлі болатын себебі мынау араб жазирасындағы арабтың диалектінен алынған, араб халқының ең үлкен 7 диалекті болған, сол 7 сабаты ахруф деп айтылады, 7 диалектке түзілген деп айтылады. Біздің қазіргі мынау бүкіл әлем бойынша мойындаған, тіпті осы Әзіреті Осман халифаның жазған қырағаты ол Хижаз өлкесінің, яғни пайғамбардың көзінің өзінің өткен диалектінде жазылған үшін Хижаз жерінде жазылған тілі, бірақ Хижаздың өзіндегі қырағат тағы да бөлінеді. Енді қысқа мағынада мұқри деген сөзден шығып кетті. Мұқри дегеніміз ол 5 қырағатты өзі игеріп және өзгеге үйрете алатын ұстаз, үлкен ұстаз, ғалым кісіні айтады екен. Бізде 10 қырағат егесі бар, сондай ұстазымыз, шәкіртіміз бар. Одан бөлек те жаңағыдегі мұқри дәрежесін жетіп алған тағы да бір ұстазымыз бар. Оның соңынан келатқан тағы да 3-4 қырағат егелері де бар. Яғни біздің бірнеше ұстазымыз бар, 20-ға жуық ұстаздарымыз бар. Солардың ішінде барлығы дерлігі ижаза алған, яғни пайғамбарымызға тізбегі бар. Соның бір 5-6-ауында сол 3-4 қырағаттан бар. Аллаға шүкір. Арта берсін ұстаз. Шәкірттеріңіз көбейе берсін.